Оңтүстік Қазақстан облысында салаттан ұшынып ауруханаға түскен оқушының жағдайы әлі де ауыр. Ботулизм диагнозы қойылған Сарғаштық 11-ші сынып оқушысы бір айдан бері ем қабылдауда. Аллах өңірде соңғы бір айдың ішінде ғана қысқа дайындалған салаттардан уланып ауыр жағдайда дәрігерлердің қолына түскен 12 науқас тіркелген. Қазір олардың 4-еуі әлі де ақ халаттылардың бақылауында. Сарағаш ауданында бір үйден 4 адам банкіге жапқан салаттан уланып ботулизмге шалдыққан. Үшеуі аудандағы ауруханада жатса, енді бірі облыс орталығына ауыр халде жеткізілген. Көгенсі көп оңтүстік тұрғындары жазда консервіленген өнімдер жауып, қысқа қарай оны жиі пайдаланады. Алайда ботулизм секілді ауыр токсикологиялық инфекциялық аурудың ыдысқа жабылған жеміс пен көгөністерден келу қаупіне аса мән бере бермейтін көрінеді. Тіпті кейбір мұндай ауруды естімеген де болып шықты. Естіген жоқпыз, құдай сақтасын. Қанша жыл болды жауып жатырмыз өзіміз, жеп жатырмыз. Баклажан жоқ, жаппаймын, қорқамын одан. Естігемін баклажаннан, қозғұйрықтан, былайынша огурцидан естімеппін. Ботулизммен ауырған қыз ес-түссіз жатыр деген ақпаратты дәрігерлер жоққа шығарды. Сөздерінше емделгеніне көп болған науқасқа бақылауды күшейту үшін жансақтау бөліміне жатқызылған. Және мамандар ботулизмнен адам есінен танбайды дейді. Көзі көрмей қалуы мүмкін, тамақ жұта алмай қалуы мүмкін, су жұта алмай қалуы мүмкін, тыныс белгілерінің нашарлауы болуы мүмкін. Бірақ науқастың есі барлық кезде анық болып жатады. Мамандар үй жағдайында көгөніс шабуда оны қыздырудың тиісті дәрежесін сақтаған дұрыс. Өйткені ботулизм тудыратын қоздырғыштар 300 градус ыстықта ғана өледі дейді. Ал үй жағдайында мұндай мүмкіндіктер болмаса, қолдан басылғаннан гөрі зауытта шығарылатын өнімді пайдаланған жөн деп отыр. Дәрігерлер ботулизмді маусымдық ауруға жатқызады. Ол әсіресе қыс айларында артатынын айтады. Ауру көбіне консервіленген өнімдерді пайдалану мен тығыз байланысты екен. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-арна, оңтүстік Қазақстан облысы.